Хайрулатын, қалай сіздер? Наконец-то эфирге шықпатырмын. Мастер-класс бітті, қыздар мың теңгелік, 12-ге дейін ғана болған. Уже бітті. Одан кейін мың теңгеден болмайды. Видеосабақ ретінде болады. Барлығыңызға жібердім деп ойлаймын. Алғандарыңыздың... Шаң боп тұрма. Болады дедің ғой дейді. 12-ге дейін сұрақ берілген. Болады деп жазғандарыңыз үндемей ғана оплата жасап. Орындарыңызды ала берсеңіздер болады. Негізі уже уақыты бітті. 12-де аяқтадық. Қазір постарды алып тастаймын. Кішкене уақыт прямой эфирге шығайық дедім. Қыздар көп жазып кетті. Неге прямой эфирге кірмей кеттіңіз дегендей. Шаң болып тұр ма? Түсінбей атыр ма? Ал көп деген қыздар алды. Жаңа алып үлгерді. 100-ден астам шығар даже. 100-ден астам қыздар алып үлгерді. Барлығыңызға сәттілік тілеймін. Алла қаласа, сіздерден керемет фото, видео, отчеттер күтетін болам. Қалайсыздар, оразаларыңыз қабыл болсын айтқандай. Мен дәстүрім бір рет ораза сайын отыратын. Тасыңызды ұмытып қалдық қой дейді. Дауысым сағынсаңыздар, менмен бірге отырыңыздар. Сәресіне дейін жолдатып, құрақ-құрап тастайық. Так. Өзіңізге де қалып болсын дейді. Әумин, рахмет, көп-көп. Қалдарыңыз қалай жалпы? Оразан қалай өткізіп жатырсыздар? Жеңіл өтіп жатыр ау деме? Алхамдулла. Өте жеңіл өтіп жатыр. Осы ораза өткені күн салқындау болғасын ба? Білмедім. Уақыт тез оның үстіне. Ораза қабыл болсын дейді. Мен өздеріңізге де қабыл болсын. Чита машинкамда тау шаң басып кеткен. Терезенің алдында тұрады да, мен ұшын күн қышырлап тұрып, мен шаңа. Негізі бір отыратын кезде влажный салфеткімен сүртіп алатын әдетім бар еді. Қазір қасында влажный салфетка жоқ. Әмин, рахмет, өздеріңізге де қабыл болсын оразаларыңыз. Оразада күшті скидка бердім деп ойлаймын сіздерге. Енді пайдаланып, Алла қаласа керемет... жаңағы керемет білім болсын, сіздерге қайырлы білім болсын. Алла қаласа, осы кәсіптеріңіз ең құрығанда, кем дегенде өзіңіз бен жақындарыңызға көрпе тігіп, жастық тігіп беруге, өзіңізге үйіңізге тігіп алуға бұйырсын. Одан әрісі сіздердің кәсіптеріңізге айналсын, адал кәсіптеріңізге. Мен құрақтың астында бөз пайдаланып жатырмын. Бөзім жұқа болғандықтан флизелинмен қатырып алдым бөзімді. Біз осындай құрақтың жатырмыз. Бір жағы мынадай. Не дейді? Пыльная роза ма? Или қалайтса болады? Розовый сияқты цвет. Мен ұлымның туған күн тойлаудамын істейді. Құтты болсын ұлымның туған күні.
саналы, салихалы ұрпақтардан болсын. Құрақ тігіп жатырғандарыңыз бар ма араларыңызда? Қалай заказдарыңыз болып жатыр ма тігінші ханымдар? Самалекум дейді. Енді нешеде болады дейді, түсінбедім. Енді нешеде болады деген түсінбедім. Матаның аты бөз, Өзбекстаннан сәлем дейді. Өзбекстанға сәлем, Қазақстаннан, Алматыдан сәлем. Матаның аты матовый велюр. Базарда матовый велюр деп сұрасаңыз, сразу тауып береді. Негізі шторный. Шторный матовый велюр ғой. Турецкий велюр деп айтылады. Турецкий матовый велюр деп те аталады. Үлгерме қалдым дейді. Дайректке жазыңыз, немесе WhatsApp-қа жазыңыз маған. Сізге берейін. Ақша жіберіп үлгерме қалдым дейді. Жез қазғаннан сәлем дейді. Сәлем жез қазғаннан. Тұры осы екі түсі менің де. Тұры екі түсі менікі де дейді. Машалла. Керемет, бұл түстен бұлтырлары көп заказ болады. Менде белдыққа бірінші заказым, алғаш заказым. Қазір кілең серый, сері голубой, сондай цветтерден көп заказ болып жатыр. Особенно голубой цветтен көп. Мен хамдікамын дейді. Мереке сізге екі рет ақша аударып кетіпті, қарайсыз ба дейді. Ой бұл жаным, мен сен қақтан табам менді. Чегіңізді жібере салыңыз маған. Өте көл адам салды ғой енді, мен оны бәрін қарап отыра алмаймын. Чегіңізді жібере салыңыз дайрекке. Қандай мастер-класс алдыңыз, соны жіберіңіз. Қарап аударамын. Себебі мен бағана біріне де өшіріп алғанмын сөпшенеларын. Қайырлы кеш. Барлық мастер-класс 1000 теңгеден болды. Осындай керемет құрақ шықты әдемі. Арты осылай. Машинкаңыз не деген жұмсақты едейді. Керсінше машинкам кішкене шамаланды. Тігілмей тұрып қалғасын, ашаңның несінде тұрып қалғасын ба, шамалы бір түрлі дауыс шығатып тұр. Саламатсыз ба, қалыңыз қалай? Ақмарал апай, жағдайыңыз жақсы ма? Ақтөбе қалай? Ақтөбені сағынып жүрмін ғой. Машинкам Jack F4 деген түрі. Сізге сәттілік тілеймін дейді. Рахмет, өздеріңізге де сәттілік тілеймін. Машинам Jack F4 дейді. Қасыз көрсет көрінде сіздерге. Міне машинам Jack F4. Қайышым 10-ші номерлі. Ешеп чекенде олды. Білмен барлығында бірде олады шар. Солай. Мастер-класты мантингеден ұжы. Сол бір сырын айтасы ба дейді. Сол бір сырын айтасы ба дейді. Ненің сырын айтайын сізге? Сырын. Ненің сыры түсінбедім. Ақтөбе ендіріліп жатыр дейді бізде. Ескіні алды деген әдемі бұл көктеп қалды ұжы. Су кетіп, амансыздар ма, қатты су алып атырады ғой, қарлар резке еріп кетіп бәбір. Құрақты. Мелекетіп отырған, шпулька жіп, жинай бересіз бә дейді. Е, тігіліп отырған кезінде, осын көбісі білмейді кен, айтпақшып қақ көрсетті кетінде, мұна жерді орап қоясты, мұна бір... Затын бейт өтеріп қойасыңыз, қазір толды, ұжы толып, но ашылды.
Нана, пустой кезінде, пустой челнокты аласыз, қоясты, мына жерін орап жібересіз. Ой, челнокты алып. Қазір бір жолата көрсетейін де сіздерге, түсінікті болсын деп. Міне, мынандай, мынаның ішіне жіп бар енді кішкене. Челнокты аласыз, мынаны бетіп орайсыз да, май теріп қояты аласыз. И потом сразу тіге бересіз. Тігіп атқан кезде, мынау өзі толады да, бұл ашылады. Көбісі сол жерден қателеседі екен. Ананы орап отырады екен. Біраздан түрін білем, бірақ машина нашар. Сіздің машинкаңыз қымбат машинка ма дейді. Аверлок машинкаңыз сатып жібердің бе? Иә, аверлок сатылып кетті сразу. Ақтөбеге емесің бе? Ақтөбеден көштім Алматыға. Жарайды, закон 94. Сізге жіберемін. Я менде сөйтемін дейді. Дұрыс, өте дұрыс жасайсыздар. Кейбір кісілер енді дұрыс түсінбей жатады сол жердің жаңадан деп жүргенде. Менің машинкам Jack F4 бұрын арзандау болды ғой, қазір бұлар қымбаттап кетті. Ой, жаңалым түсіп кетті. Қазір бұлар да қымбаттап кетті ғой. 170 мың ба болып кетті ғой, 120 мыңнан ба болды, кажется, қателеспесем. Қазір қымбаттап кетті. Қазір қымбаттамаған зат бар ма өзі? Бәрі қымбаттап кетті қазір. Ештеме етпейді. Бір заказ тігіп жіберсеңіз, бір машинканың ақшасын табасыз. Егер тіге алсаңыздар, сіздің бір машинканыңыздың ақшасын бір заказ шығарып береді ғой өзі. Сосындай жұмысқа нақты осы жұмысты көздесеңіз, жақсы промышленный утюг, машинка деген нәрселерден ақшаңызды аямаңыз. Себебі ол сізге уақытыңызды үнемдеуге, жақсы качественный жұмыстарыңыз шығаруға үлкен септігін тигізеді. Сондықтан аянбай қаражатыңыз болса сразу сондай алыңыздар, промышленный түрлерін алып алыңыздар. Қалай керемет шығады, бұл түр менің қайсайып кетеді дейді. Қол жаттыққасын, қол әбден жаттыққасын. Мен көз алдарымызда тігіп отырмын ғой, мен артық ештеме жасап жатқан жоқпын. Просто мен прямо түптерін басып жүрем да осылай. Көп адам ондай былай шетінен ұстап отырады да лентаны, например, осылай қояды да, мына аяқтан ұстап отырады, бүйтіп ол не қисайып кетуі мүмкін. Содан мен прям түбінен басып жүремін да, и ауасын шығарып отырамын. Заодно ауасын шығарып керіп отырып тіксеңіз әдемі болып шығады құрақтарыңыз. Чте-то инстаграмның охваты өте нашарлап кетті. Бәрі тиктокқа кетіп қалды ау деймін мен ойымша. Мен тиктокқа әлі кірісе алмай жүрмін. То жазам, тиктокты өшіріп тастам, үйрене салмай жүрмін да. Ал инстаграмның охваты кәдімгідей түсіп кетті ғой. Просмотр, лайк, комментарий дегендер түсіп кетті прямо. Тиктокқа көшу керек болып жүр ау деймін. Жайлап жайлап, мүмкін тиктоктан прямо эфирге шығармыз. Қалай ойлайсыздар? Инстаграмда жақсы белсенді оқырмандар болсаңыздар, сіздерде де солай болып жатыр ма? Ахваттарыңыз түсіп кетті ма? Қазір бәрі тиктокта тұрады дейді. Сол тиктокқа көшіп, тиктоктан прямо эфир шығару керек ау деймін. Бұрын деген осындай кезде кірсем прямо эфирге прямо жүзден астам адам отыратын еді. Қазір жетпей жатырмыз жүзге. Бөзім ата менің 12 жарымда 12 жарым болады. 13 қылыпта алсаңыздар болады.
Мен 12-де 12 блок шығарам бұдан. TikTok-та аккаунтым бар, бірақ ұмытып қалдым мен аккаунтым Мереке деп шығады ма, или осылай Мереке Маратқыз деп жазылады ма, нақты білмедім. Егер басқаша жазылса, осы дәл осы Instagram-да аккаунтымның атындай қып өзгертем. Солай мен тауып алыңыздар TikTok-тан. YouTube-та да бармын мен. Сенің YouTube-та видеоңды көріп, трейдік көрпе жастап тігіп, жүрмін, алысым шексіз басқаларын көрмесемді, көрсемді түсінбеймін дейді. Көп рахмет. YouTube-та да көп нәрсені саламын. Міне, осылай әдемі болып шықты құрамыз. Түп-түзі болып, лентаны ені 2,5 сантиметр, құрақ блогы бізде 12 сантиметр. Сәлем, сәлем. Тип-тегіс дейді, рахмет. Бір лайфхагы айта кетейін, мынау флизелин, қатты флизелин төрін жабыстырып қойдым мен, өте жұқа бөзге. Соны сіздерде пайдалансаңыздар болады. Өте күшті нетеді. Құрағыңыз қап-қатты ғой, қақшеп шығады. Кейбіреулер андай ғой, лентаға жабыстырады ғой нені, флизелинді. Сіздер лентаға жабыстырмаңыздар да, астындағы бөзге жабыстырсаңыздар да. Құрағыңыз түп-түзі қатты болып, әдем болып шығады. Саламатсыз ба? Салам алейкум деді. Алейкум салам. Маталар бірден қырқып шығасып ба дейді. Я сразу құрақты тігемін. И сразу жектегі артық нелерін қиып шығамын. Оның артынан қиям деген менде жоқ. Өткен оның өз артынан қиям деп ерініп. Мен қиям не сразу өлшеп отырамын да. Машинканың алдында мындай несі бар ғой, өлшейтін жері бар ғой, соған сразу салып өлшеп отырамын. Ертең артынан қию үшін қырғын құрақ тігіп алып оны қиям деп жүрмеймін да. Сразу деп саған жақсы көремін. Бір көрпеге осындай бір құрақтың түрінен үш штук керек қой бізге. Сіздер жасына ортадағы көзі бар ғой, мына солыңыз ровно квадрат болып шықса, неңізде құрағыңызда ровно шығады. Сопақша болып кетсе, ортасындағы көзі құрағыңызда дәл солай, сопақша төрт бұрышты болып кетеді. Сондықтан квадрат қылып, ортасын ровно қылып шығаруға тырысыңыздар көзін. Қандай сұрақтарымыз бар? Қандай мата? Матовый велюр. Велюр матовый. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Эфирде енді көп кіре алмай жүрмін. Сұрақтарыңыз болса қойып қойыңыздар. Жеке шығып сұрағанда мен көбіне жауап бере алмаймын. Себебі көбіне жұмыстармен жүрмін. Жұмысым болып. Жаңа айттым, астындағы мата менде өте жұқа бөз. Кәдімгі мақта қаптайтын бөз, мен қалған ұтқаным, қалың бөз өтіп қалған үйде. Оны мен флизелин, қатты флизелин бар ғой, бір жағы жабысатын клей. Соны мен қатайтып алдым, өстіп флизелинді осы бөзге өтектеп жабыстырып алдым да. Сол кезде осындай қап қатты болып шықты. Міне қарасаңыздар, өте жұқа бөз.
Міне. Мына жер ашық екен, қазір как раз. Міне қараңыздар, өте жұқа бөз менде үлбіреп тұрған. Соны флизелинмен, флизелин даже мына бөзден қатты шығар, сонымен қатайтып алдым. Сіздер де солай қатайтып алып тіксеңіздер, құрақтарыңыз қақшып әдемі болып шығады. Мен уже 5-6 жыл болып қалды осы құрақпен айналысып келе жатқаныма. Алматыдамын. Алматы қаласында тұрамын. Матаны өзіңіз қиясыз, матаны көбіне немен қиямын. Лазермен қиямын. Рамазан айында керемет акция жасап жатырсыз. Алла разы болсын. Амин. Көп-көп рахмет сіздерге де. Сіздерге де кішкене пайдам тисін деп. Енді мен көбіне мен мастер-кластарым қымбат емес, и көбіне мен акция беріп отырамын, бірақ именно 1000 теңгелік акцияны көп бермеймін. Сондықтан пайдаланып қалған жандарға молодец деймін, сәттілік деймін. Ары қарай сіздерден фото, видео отчеттер күтетін боламын. Илеттершілік оқыдыңыз ба? Тігіншілік оқыдыңыз ба дейді? Жоқ, мен вообще мүлдем тігіншілік оқымағанмын. Мен бір крахмалмен қатырып алып едім дейді. 2 жастыққа қанша метр мата кетеді? 2 жастыққа 1 метр мата да жарайды. Бірақ сіз енді 1 метр матамен қоймайсыз, ол жерде ойын жасайсыз. Сондықтан 2 түрлі матадан тігетін болсаңыз, 1 метрден 2 метр аласыз. Бәрінде мата сататын жер кусокпен 80 см, 70 см деп сатпайды ол. Даже бізде Алматыда 1 метрлікке сататын жер табу қиын. 3 метрден аласың сразу матаны. Көбіне солай Алматыда. Елена штор сататын жерлерден остатық шторы тігіп сатады. Сондай жерлерден барып сұрасаңыздар, остатық маталарыңызды бересіздер ма, елі айтам. Кішкене ақшасын беріп сатып алайын десеңіздер, сіздерге жинақ қойды көзіктерін әдемілеп тұрып. Неше түрлі әдемі цветтер болады ол жерлерде. Сондай бір жерді тауып, сол жерді ұстап алыңыздар. Эфир сақтап қойыңыз дейді. Сақтап қоямын. Рахмет дейді. Рахмет сізге дейді. Айгүл, привет. Отырсың ба? Кімнен үйрендіңіз? Мен өзім самоучкамын. Ешкімнен үйренбедім. Мен ешқандай ұстазым, ешкім болған жоқ. YouTube-тан кішкене бір айтер примерно бір көріп қалдым, бір құрақтың түрін қалай тігетін, и содан кейін қалған бәрін өзім ойланып әйтеуір бірдеме қылып, қалай примерно бір құрақты білсеңіз болды екен ғой. Негізі ары қарай адам деген бұл құрақты да тігуді де адам ойлап тапты ғой, дұрыс қой. Мен де сол бойынша суреттерге қарап уже өзім ойланып шығара беретін болдым, құрақтардың түрлерін солай үйреніп алдым өзім. Суретке қараймын, примерно ойлана отырып, примерно осылай тігіледі, солай тігіп шығамын. Енді мен тігетін жолдан басқа жолмен тігілетін шығар, может, бірақ мен осы жолмен, мысалы Версачи құрағын басқаша тігетін көп тігіншілер, мен бірақ өзімнің білгеніммен тігемін. Бірақ түбінде шығатын результат сол бір Версачи құрағы. Сол сияқты ұстазым болған жоқ. Қазір өзім ұстаз болып жүрмін, өзімше мастер-класстар түсіріп, сатып деген сияқты. Міне асты үсті осылай. Улитка құрағы неше сантиметр қисам болады дейді. Мендегі улитка құрағы бар ғой, сонымен тіге берсеңізші, сосын 11 сантиметрге қысқартып жан-жағынан қиясыз. Құрақ көрпен ортасындағы ойы қанша сантиметр болу керек дейді. Менде әр түрлі. Тредінің размері басқа, треді еместің размері басқа, классиканың размері басқа. Сондықтан сізге мастер-класс сатып алуға кеңес беремін, егер сіз 1000 теңгеден әлі сатып алуға бола ма, бәрін сатып ала ма, менде қоймаймын дейді. Пожалуйста, сатып алыңыз. Түнде тігіп отырсың ба дейді. Я, түнде тігіп отырмын. Даже мен сәресіне дейін тігетін шығармын, 4-ке дейін. Ұйықтасам ұйықтап қалам, өйткені мен тұруым өте қиын. Мен сосын түнде жарғанат сияқты жүре беремін, ұйықтамай. Түнімен ұйықтамай, дау тұра жүре аламын спокойно.
ал бірақ күндіз болғанда таңертеңнен обедке дейін өліп ұйықтаймын. Сол уақытта ұйықтап алсам болды маған. Ұйқым вообще айтқанда ауысып кеткен ғой. Таңертеңгілік мені таппай жатсаңыздар мен ұйықтап жатамын вообще. Кеш шара құрақтан ленталар 3 сантиметр ма дейді. Жоқ, мен 3 сантиметрді мүлдем тікпеймін. Тігіп те көрмедім. 3 сантиметрліктен мен 2,5 сантиметр пайдаланам құраққа. Салават, Алматыда мата қанша дейді. Мен осы, мен көбіне матаны рулонмен аламын ғой. 1650-ден алады деген рулон. Басында келген кезде вообще 1350-ден алатын едік. Қазір 1650 теңгеден рулонмен алсаңыз егер. Ал бұлай метражны 2000 ба, білмедім енді оған точно. Қанша сантиметр? Оны білмеймін, қанша сантиметр дейін 40-40 дегеніңізді түсінбедім, нені айтатқаныз. Привет, отырым дейді. Сәлем, Америка ораза қабыл болсын. Алматыда. Алматы мата қанша дейді айттым. Қалайсың дейді. Шүкір, жақсы айгөл, өзің қалайсың. Сен тыңдап отырмын дейді. Сен өте жақсы түсіндіресің дейді. Бүгін мен үшін керемет күн болды. Қолым жетпей жүрген мастер-класстарды алдым. Үш түрін қолың дерт көрмесін. Алла разы болсын дейді. Амин. Көп рахмет. Сіздерге қайырлы білім болсын. Құдай қаласа, Алла берсе, керемет-керемет көрпелер тігіп шығыңыздар. Сосын маған фото, видео, отчеттер жіберіңіздер. Сторисқа мақтанып салайын. Менен мастер-класс алып осылай тігіп шықты деп. Қанағат Ажансая ханым. Мата бағасы деді. Сосын қалай сата бастадыңыз дейді. Мен сатуды инстаграмнан бастадым. Ең алғаш мен өзім подружкам заказ берді. Сол подружкамның қолы жеңіл деп айтады ғой бәрі маған қазір. Мамамдар айтады сөйтіп. Сол подружкамнан кейін Ақтаудан сонда енді бастап жатырмын. Менше өзім әлі есептеуді білмеймін. Осыны айтқанда бірінші көрпелер тегін кетті ғой. Тегін тігіп бердім ғой. Матасын, ақшасын алғанмын. Тек есептеу білмеймін ол кезде. Ешкімнен сұрау деген менде болмайды. Білемін өткені мен тігіншілерден бірдеңе сұрап біле алмайтынымды білемін де өзім. Өз білгеніммен салып тіктім. Өз білгеніммен салып саттым. Солай-солай үйрендім ғой бәрін. Не солай өзім үйренген күшті. Сату сынбайсың. Бәрінен өттік қой, қолымен қиып қаншамасын. Зато как көзді жұмып қойып істей беретін болдық қой. Еще бытовой машинкамен тігетін едім ол кезде. Сол инстаграм арқылы алдым бүкіл заказ. Екінші заказ сол Ақтаудан алдым дедім. Еще миграционный полицияның бастығының әйелі берді маған. Мақтан қойыптысың ғой. Неде Ақтаудан. Сол кісіге саттым екінші көрпемді, үшінші көрпемді жаңағы подружкам бірінші мамасын алған. Одан кейін екінші жаңа Ақтаудан алдым дедім. Оны бітіргеннен кейін жаңа подружкам өзіне берді заказ. Енді содан кейін білмеймін әрі қарай. Әрі қарай тіге бастадым ғой. Даже өзім үйіме де көрпе тігуге уақыт болмай кетті одан кейін. Алаңсыз жатпадым. Ақтөбеде тұрдым ғой мен 10 жыл. Ақтөбеде талай қызын жасауын тіктім. Қазіргі уақытта әлі сол жақтан көп заказ аламын. Өйткені бір-бірінен естіп келген клиенттерім өте көп. Аллаға шүкір. Бір-бірінен көріп, естіп келген. Вообще, жан-жақ қалалардан аламын заказ. Шетелдерден даже аламын. Бұл мен тіккен көрпелер бағалары қымбатты болғаннан кейін. Жақсы-жақсы жерлерге барып отты. Шетелге қыздары ұзатылған кісілер алып отты. Сенің білгенімен бізді солай тігеміз дейді Айгүл. Айгүл деген мен подружкам ғой. Ақтөбедегі жан подружкам. Түнде жұмыс жасай беремін, иә. Сосын қалай сата бастадыңыз сұраққа жауап беремін. Түнде жұмыс жасаймын. Өте әдемі шықты дейді. Рахмет, керемет дейді. Ойды флизин арқылы матаға жабыстырып аламыз ба дейді. Жоқ. Қолыңызға қуат берсін құдай. Амин. Сізге береке тілеймін. Амин. Рахмет. Рахмет. Кеш жара құрақ көрпетіге аламын. Бірақ сатуға келгенде бір кедергі бар. Реклама бәрін бердім бағасын. Сұрайды да тишина дейді.
сіз олай не істемеңіз, саған сындырмаңыз. Мен бадыршым бар мысалы, қандай нәрсе тігіп қойса да өтеді. Тігіп қойған нәрсе, ол қолы бос па, артық бірдемелер тігіп қойады сразу, өтеді, тігіп қойады. Андай қылмау керек қой адам, ой, ертең тіксем өтпей қала ма деген сияқты болмау керек. Өтеді, әр нәрсенің өзінің иесі бар. Мысалы, мен алдында көрпе тіктім, цветтерін ауыстырып алғанмын, қызым жасауын тіккенмін. Содан ол клиентім маған ренжіп, вообще маған мен берген немді тігіп беріңіз деді. И мен не істеймін, ана көрпені Атыраудан заказ берген ғой, еще Атырауға жіберейін деп жатыр едім, солай болып шықты. Мен енді суреттерін жіберемін, ол дайын болғаннан кейін барлығын. Сөйтіп ою ауысқаннан кейін ананы қойдым да, ерлескі ана келесісіне тігуге кірістік. И содан ана қыз алмай қойған көрпені ақыры сол Атыраудан даже ана қыздың заказын тігіп бітпей жатып, уже ана көрпе өтіп кетті. Цвет ауысып кеткен көрпе өтіп кетті. Сондықтан ешқандай да оның мұңаюдың қажеті жоқ. И мен де не істедім де, ой алмай қалды, ойбай деп қайғырған жоқпын. Өйткені мен білдім оның өтіп кететінін. И сразу айттым мен, ладно, ауыстырып тігіп берем, өтіп кетеді ғой дедім, оған ешқандай да не жоқ деп. И сразу 10 күнде болған жоқ, бір апта болмады ма өтіп кетті көрпеде. Сол сияқты әр нәрсенің өзінің тұтынушысы, өзінің иесі болады. Олай саған сындырудың қажеті жоқ. Таңғы сағат төртті қалай айтады дейді, түсінбедім. Бұса қабыл болсын дейді, амин. Алла береке берсін дейді, рахмет. Бұз неше сантиметр? 13-те 13 сантиметр, 12-те 12 блок шығады құрақ, дайын құрақ. Ораз қабыл болсын, амин. Өздеріңізге де қабыл болсын, матан сөйлесінен қабыл. Қайдан сатып аламыз? Матаны флизелинді базардан сатып аласыздар. Кәдімгі ашық мата сататын базарда бәрін сатады. Подписаться дейді жатқандар да бар. Так, таңғы уақыт қой дейді. Иә. Ақтаудан заказ аласыз ба дейді. Ақтаудан өте көп заказ аламын. Ленталарды көлденең кесесіз ба? Ұзыннан емес. Жоқ, көлденеңнен кеспеймін, ұзыннан кесемін. Тұрмыстасыз ба? Тұрмыстамын. 10 жылдан асты уже тұрмыста болғаным. Жасым 31-ге келемін, Алла қаласа. 8 баласы бар. 8 баласы бар дейді. Амин. Сол уақытқа жеткен. Амин, амин, амин. Аузыңызға оқтай салып тұрған шығар. Аллаға шүкір дейді. Лента матаға флизелин жабыстырасыз ба дейді. Лентаға жабыстырмаймын. Лентаның астындағы міне бөзге жабыстырып қойған флизелинді. Бөзге жабыстырамын мен. Қап Ақтөбеде тұрғанда бармаған екенбіз дейді. Қазір тігіп жатқан блогы размері қандай? 12-де 12 сантиметр қазір тігіп жатқанының. Потом қандай сұрақтар бар? Құрақта тігіп отырсыз? Құрақ па тігіп отырсыз? Иә, құрақ. Қандай матадан тігіп отырсыз? Матовый велюр. Шторный матовый велюр. Блоктары қисайып кете береді. Қанша тұрсаң да, мен қалай тігіп отырмын, дәл солай тігіңіз. Қисаймайды сосын. Ешқандай да оның жасыратын ештеңе жоқ. Көз алдарыңызда қарап отырсыз, тігіп отырмын, ешқандай да қисайып жатқан жоқ. Флизелин емес, флизелиннің астында бөз бар. Бөз жұқа болғасын, флизелин жабыстырып қатайтып алғанмын. Уалейкум ассалям, амин. Иә, көптен бері кірмей кеттім, сол адамдар іздей бастағасын кірдім. Көп адам жаза бастады, қайда жүрсіз, прямой эфирге кіретініңіз бар еді ғой, именно оразада кіретініңіз бар еді ғой деп жазғаннан кейін кіріп отырмын. Рахмет сіздерге көп-көп. Мен де көрпетігім, но сата алмаймын, қақын сұрап қояды дейді. Сатасыздар. Сатуға болады, инстаграмыңызды дамытыңыз. Білмеймін енді, Алланың бұйыртқаны шығар. Сата алмаймын деген мендер вообще бастағалы Аллаға мың шүкір, сансыз шүкір едім, тоқтаған емеспін. Неге бөзге жабыстырасыз дейді. Сол дейін ба? Білмеймін енді. Бөзім өте жұқа болғасын, қатайтып алу үшін осылай бөзге жабыстырдым.
Лента жабыстырады ғой, кейбір кісілер лента жабыстырады ғой. Мен лента жабыстырмаймын, бізге жабыстырамын. Бізге жабыстырғасын қатты күштеп шатырамыз. Істеп көріңіз, лайфхак менен. Сәлем, Лаура. Лаура деген клиентім, менің қызылордалық. Көп клиент әкелді маған. Мастер-класс алдым сізден. Онда олай емес дейді. А, дейді, я жақында ғана осыны көрсеттім. Мен өзім біреуден естідім бұны. Осылай жасап көріңіздер. Ол қандай көрпешеге құрайсыз. Өчерет. Қайда қазір дейді. Ойна кісі не керек. Еркісі ма, әлде мамасы ма жасы отқан түсінбедім. Көгенен көдім тәртпейміз қалай үйрене аламыз дейді. Ниетіңіз болса үйренес. Мен де сондай болам. Мен вообще, мен сіздерге айтсам шок жаналық. Окей, кейбір, енді көпсі білет, мен барақшан бұрыннан оқитын кісілер. Мен вообще өзім военный оқыған адаммын. Мен өзім тренер болып жұмыс істеген адаммын мысалы да. Ал қазір қарап отырсаңыздар, басқа салса баспақшыл дей ма. Қазір көрпеті көшім. Таң қалады ғой маған даже ауылдастарым, класстастарым, маған жаңағы группаластарым таң қалады. Сен қалай көрпеттесің? Мен өзім военный оқыған адаммын Қызылордада. Қызылордада отырған болса біледі, мына жерде 9-шы корпус Қорқытта оқығанмын. Бастапқы әскери дайындық мамандығында. Солай тыртып үйренесіз, сөйтіп. Алғам түсініп, плезилені жұмсақ болды, қандай түрі бар тағы дейді. Плезиленнің қатты түрі бар ғой, ана жұмсақта түрі бар, екі түрі бар сондай. Жұмсақ түрі бірдеңе деп айтылады, ұмытып қалдым ғой. Сіз қатты түрін алу керексіз соны. Сырты қатты түрін сары болады ау деймін. Күлінкісі. Добавьте медиатор. Медиатор деген жоқ олай емес. Жапсырмай-ақ. Барады матаның түріне қарай түгі машина рөне жасу керек ой бая ия машинкам Jack F4 Jack F4 қысқа қолымызға ине кіріп кетіп жатырмаса құдай дейді сіз өйтіп қорқатын болсаңыз так-так ма сабы кетеді тастай сайын өйті қорға беретін болсаңыз ештеңе істей алмайсыз онда ол сіздікі емес жастық бас тігесіз бе жастық бас тігесіз сіз Қызылордадан мен Қызылорданың қызымын қазір Алматыда тұрамын ұнайды тігін түгуді неден бастаймыз бірінші үш бірінші мата неше сантиметр мен андай әдейі жалақтырып алмас үшін бір шығырақ деген деп шештім тырнақ шағырақ бұл 5-5 квадрат постоянно айтам ғой мынандай 5-5 квадрат осыны екіге бөлесіз осында үш бір шығады неден бастау керегін тігіп бастайсыз енді құрақтан бастайсыз оюдан бастайсыз в общем айтқанда мастер-класстан бастайсыз қызықсаңыз желание болса тігіп кетесіз спокойно ешқандай да қиындығы жоқ менде деген талай мамандық иелері болды мұғалім апайлар болды менде бір емес бірнеше мұғалім апайлар болды өздері мұғалім бірақ қосымша табыс қазір осы кәсіппен айналысып отыр заказ қабылдайсыз саламатсыз заказ қабылдайсыз қабылдаймыз заказ бірақ қазір жаз айларына қабылдаймыз апрель май деген айларда орын жоқ осы жылтырмата қалай аталады осы жылтырмата дискте бар қалай дисктің оригинал түрлерін алуыңыздар керексіздер алу керексіздер әйтпесе ол беті түсіп қалады жарайсыз іске сәт алады дерт бермесін оразы қалып болсын әмин рахмет бірге болсын мата неше сантиметр үш па или екі жарым сантиметр мен үш сантиметрмен тікпеймін қыздар лента 3 сантиметрмен тікпеймін керемет жазира рахмет кеше ана ауылда жүрді десе жазира
Тәй қайлы түн. Мен құрақты мерекеден мастерка салып үйрендім. Тек құрақ емес. Ой-ю. Ой-ю. Оны мата жап, сұры, тігіп. Тіпті айта берсім, шеті жоқ көп нәрсе үйрендім. 2020 февралында сол сәттен карантин басталып жатты. Иә, сол карантин басталған кезде мен мастер-класстар шығардым. Сол кезде көп адам үйрен алды негізі ше. Мұғалім апайлар, жаңа медсестра болып жұмыс істеген қыздар болды. Менде салонда жұмыс істеген салон мастерлері болды. Бәрі жабылды, сол кезде бәрі үйде отты. Сол уақытта мен мастер-класс шығардым резко. Қыздар енді үйде отыр, көбіне пайдам тиесін деп. Өйткені мен көп адамдар сұрап жүрді, мен сәті түспей жүрді. И сол уақытта сәті түсті, мен қымбат ондай қойған жоқпын. Енді ол уақытта кризис уақыт қой, нағыз. 2000 деген болмады өтін даже, ау өзі 2000 теңгені сатқан сияқтын көбін. Сондай сумалармен мастер-кластарымды саттым. Көп адам сол уақытта үйреніп алды, и сосын көп адам бұрынғы нелерін тастап, осы көрпеден пайда бола бастағасын, уже бұрынғы жұмыстарын тастап, көбісі. Мен өзім де білемін, көп қыздар солай үйреніп алған, апайлар. Дисгарингнан қалай ажыратуға болады, өтініш аш айтасыз, қазір айтып көрсетемін. Базар жабық, матаны әрең таптық дейді, иә, дұрыс айтасыз. Концерт көрмесін өте керемет, тігесі, тігесіз ғой деді, рахмет, яғни қанмен берілген бе дейді, қанмен берілу де мүмкін. Так, цветтер қалай үйлестіреді, құрақтың дейді. Білмеймін, осы көп адам мен цвет үйлестіруіме қызыға дейді, көпсі сұрайды, сонда мастер-класс жасаңызшы дейді. Мен оны қалай жасаймын, мен оны өзім түсінбеймін, потому что мен любой цветтерді алам да бір-біріне сәйкестендіріп қойып тіге беремін. Мен арнайлап, мына цвет мен үйлестіремін деп сызып жүрмейді екенмін. Сызып жазып жүруге өте жоқ адаммын, мен сразу практически жұмыс жасаған жақсы көремін. Солай тігіп-тігіп бір ашық, бір темный цветтермен біріктіресіз солар. Бір цветіңіз ашық болса, келесі қасына қоятын цветіңіз темный цвет болу керек. Сол өзде бір-бірін ашады. Валик жастық мастер-классы бар ма дейді? Бар, 2000 теңгеден. Яғни қанын берген бәні оқыдым. Диск оригинал қазынан құрақты құрап сайын, сосын көрсетемес дерге. Базар, аха, рахмет сай, мереке қызым дейді. Сізге де көп рахмет, осылай сол кездегі бір еске салып атқаныңызға. Сол кезде қазір ораза болды ғой. Ораза деп, ораза қалып болсын деп, әйтеуір түнімен сөйтіп отыратын едік қой, прямо эфирде деген. Күшті, ол кезде мен Ақтөбеде балконда тігетін едім. Ол кезде енді цехтардың бәрі жабық болды ғой. Амал жоқ, бір машинканы әкеліп балконда отырып тіктім. Қызық кездер болды. Так. Жалпы машинкан қандай жақсы дейді? Мен өзім осы машинканы жақсы көремін. Джак F4, F4 деген түрі. Самый ондай ғой. Классический дейді ма, не дейді? Универсалды ма, не дейді өзі сақтай ау. Қазір түрлер көбейіп кетті. Мен негізі өз басым машинка талғамаймын. Цикликалда да отырдым. GMC-де отырдым. Бәрі бірдей тігетін сияқты. Бәрі бірдей тігетін сияқты машинканы. Машинканыңызды күшті еді, өзіңізді күшті еді. Мына бір шұрақты біраз болып еді тікпеген. Мен уже қолым шығайын деген. Әлі қателіктері бар мына жерде. Бір жағы жалтақта болып кетті ма, түсініксіз болып кетті. Қатесі айтайын емес сіздерге. Мына жері шамалы нету болып кетті. Міне. Ортасындағы көзін 3 сантиметр қыла аламын мынаны. Мына бұрыштарды 5-5 сантиметр квадратты осылай екіге бөлемін диагоналынан. Сөйтсе осындай бұрыш шығады. Мереке қызым. Мереке қызым жасаған сізден алдық заказбен керемет дейді. Мен қуаныштымын. Рахмет көп. Машинка қазір менкінде машинка 170 мың басындай болып кетті ау деймін.
120 мың ба, сондай болды бұл негізі кезінде. Тоғжан. Тоғжан Интересова ханым. Көп рахмет. Сіз қай қаладансыз, апа? Тәте дейін ба, апа дейін ба, кешіріңіз. Қай қаладан заказ беріп едіңіз? Аллаға сан шүкір, осындай әйтеуір клиенттерім өстіп жазатқанда бір мәз болып қаламын ғой. Менің бір сүйікті клиентім бар, Атырау қаласында тұратын. Мә, постоянно комментарий жазып отырады ғой. Рахмет саған деп, осы қыздың жасауын алғанына 2 жыл ма, 3 жыл ма болып қалды. Ассалаумалейкум, мереке. Мына жылтыр матаның матаның қандай алған түрі, сапасы жақсы. Қыздар менімен көрсетейін е. Мына жерде менде диск матаның остаткісі, флизелинмен қатырып алдым бұнда. Бұл трикотажный диск матасы. Трикотаж бұны мен көбіне киім тігеді. Бұның оригиналын былай тартқан кезде кейбір оригинал еместері капрон сияқты сетінеп кетеді. А мына жылтырлары ұшып кетеді. А мына да ондай іштеңе болмайтыны көрдіңіздер ма? Қанша тартасыздар, орнына қайтып келеді. Трикотаж боласын осына оратылып қалады енді, бірақ краскасы ұшпайды, қараңыздар. Сондықтан бұл оригинал түрі. Арты осындай болады. Артынан да сап-сарысы бар артышы, олар деген шетінен базарға барғанда шетінен бетіп тартып көрсеңіз уже ұшып атады ғой. Кетіп қалады нелері. Краскасы ше бетінде жылтыр кетіп қалады. Мынау енді бізде трикотаж диск материалының оригинал түрі. Бекликс деп атайды дегеннің аты Ақтау жақта. Енді білмеймін, ары жерде әртүрлі итачар. Лазерный деп па, тағы бірдеңе деп атайды екен бұны. Мынау диск, көбіне диск десеңіздер осылай тауып береді негізі. Міне. Осылай айрасыздар матаны, диск матасын. Калограмма дегенмен де тігуге болады. Калограмманың да оригиналы бар, не оригиналы бар. Енді жаңағындай ғой, капрон сияқты сетінеп кетсе, уже ол непрочный краскалар ұшып кетсе ше тартқан кезде, ол уже жарамсыз бізге. Жарамайды. Біздің көрпеміз деген ұзақ уақыт қызмет етеді ғой. 10 жыл қызмет етеді деп анық айта аламын, өйткені мен артымнан келген көрпем 10 жыл болды ғой. Простой матадан тігілген көрпе, кәдімгі шық матадан тігілген көрпе. Мына жерде Алла разы болсын дейді. Лентаның ені 2,5 сантиметр. Флизелин бумажный түрі ме дейді. Иә, флизелин бумажный. Цехім жоқ қазіргі уақытта, бірақ цех ашамын осы жақында, Алла қаласа. Мәшолдаттың дейді. Рахмет Жазира, әлі көріп отырсың ба? Бір саған маты қалай аталады, диск деп аталады. Атыраудан дейді мына кісі ма, машалла, қуаныштымын. Атыраудан көп клиенттерім бар мен, ана көрдіңіздер ғой. Бір ғана қаламен шектелмеймін мен, Алматы, Ақтөбе деп жан жақ қаладан қабылдаймын. Қарағандыдан көп заказдар болды менде биыл. Қарағандыдан, Семейден болды заказдар ше. Мысалы, сол жақтың апайлары, қыздар айтады, мә, біз жақта бұндай түсінбейді деп ше, бірақ түсінеді, неге түсінбейді, өйткені деген маған деген сол жақтардан заказ беріп отыр ғой. Просто солай адамдар ойлайды. Адамдар өздері миларымен шектеу қояды ма, не дейді? Шектеу ол біздің миымызда дейді ғой, бір блогер ма, біреу айтады ғой сол сияқты. Жайдаргүл деген қызым берді есіңізде. Иә, Жайдаргүл есімде. Рахмет, қуаныштымын. Жайдаргүл есімде. Әлі күнге де менде контактісі бар ғой. Диск мата метр қанша тұрады? Диск мата метр 2500 ба, 2000 ба, сондай шамамен тұрады. Жауыңызға рахмет, Алла разы болсын дейді. Әмин. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Сіздің мастер-классыңызды жиі қараймын, көрпе тіккім келеді, жұмыста болып тұрмын, өзіме тіккім келіп жүр дейді. Машалла, берсе тігуді жасын алақталасыз. Сіздің мастер-классыңызды сатып алған жастық тікті, мектепте жарыс болғанда бәрі таңғалды, жастығыма рахмет сізге дейді. Мә, машалла, күшті-күшті тілектер, күшті-күшті әңгімелер айтып отырсыздар. Менен осындай мастер-класс алып істеген адамдар бар ма екен? Мен қуанып қалдым кәдімгідей. Клиенттерім жазып тұрғанға, очень
приятно смотреть вашу работу. У вас все получится очень красиво и аккуратно. И умница и молодец. Ваша работа очень... Рахмет. Марха. Мархабо Кинджаева. Мархабо Кинджаева. Спасибо большое. Саған сақтала ма дейді, сақтап қоям, я этаж тұрасы, я этаж тұрам, 9-ші этаж тұрам, Алматыда. Хорошо, что астымызда пока, новыйдан салынған домдар ғой, астымызда пока квартира ремонт, ремонттаған жоқ, әл кірген жоқ, вообще, майтқанда. Соның арқасында спокойно түнде тігіп жүрмін. Біздікі шеттеді квартирамыз, сондықтан аса қатты дауыстар көршіге де естілмейді, шүкір. Мадақтамалым, сол жастыма дейді, машалла, шыға алмай жатырмын дейді. Айдана сәлем. Міне менің шақыртымның бірі Атыраудан индерлік Айдана кезеп деген. Өзім кәдімгі ұстадыдан шақырт азат деген, прямо Айданаға айтылған ғо. Сәлем, елеке дейді. Прямо Айданаға айтылған, Айданадан өзім мотивация алып жүрмін қазір. Қайсың Айдана? Үйді ипотека қандай құрақ, тырнақша құрақ дейді. Үйді ипотека алған жоқ, біз сатып алдық. Қазір сізге жібердім, барлық мастер-классты сатып алдым, землячкасын жолыңызды бізге берсін дейді. Рахмет, әумин, қажасауын жаса, әдіне машал. Ұқсас алып жердің мастер-классқа жарайды эфирден кейін. Қосамын, осы бөзінің астына ақ мата бола ма, базарда бөз жоқ екен, ешерден. Ақшы талсаңыз болады, е? Любой мата ала беріңіз, қатыла оса болды ол. Мерекен сабағын алған адам өкінбейді, дейді. Рахмет жаным, сол. Әжден өзім көрпелерім сөйлетінің көріп, мәз болып тұрмын, аваға қойып қойыпсыздар күшті қыл. Қанша адам қойып қойған. Қылтыр мата. Айна ма дейді, айна деп айта алады екен, атылады екен. Мастер-класс қанша тұрады дейді, мастер-класс әр түрлі бағада, қазір енді 3000-нан бар, 2000-нан бар. Мен сізде мастер-класс алым, машалла, қандай мастер-класс айты өтес өтеді, 3D жастықтан бар, 3D көрпеден бар, классикалық көрпе бар, валиктен бар, люкс құрақ көрпе бар, шешен құрақ деп айтады, мен өзім шешен құрақ деп айтады, люкс деп шығар атыр қазір. Ол мастер-классты қазір өте қымбатқа сатып атыр, басқа шеберлер көргенде шығарсыздар бір жерлерде, өзімізде байқалан шығарсыздар, 100 мыңнан да сатып атқандары бар екен. Бірақ менде 5 мың теңге тұрады сол мастер-класс. Арасында көріне акциямен берем, 2500 теңге дейін. Бүгін вообще 1000 теңгеден бұл. Бүгін емес, бірінші күн қатарына 1000 теңгеден қойдым. Мен алып үлгерген, көрген адам алып үлгерді. Бірақ уже бітті акция. Менде 4 сабан алдым мерекенің дейді. Машинканы қанша уақытта ауыстырасыз дейді. Мен машинканы ауыстырмаймын. Бұл осы машинкама біраз жыл болды уже. Возможно, или будет возможно. Сделайте мастер-класс на русском языке, дейді. Иншаллах бұйыртса. Білмеймін, бірақ мен русский языктен өте славымын. Саламатсыз, сіз мастер-классыңыз. Сіздің 3D көрпеңіздің мастер-классын алам, енді бастап жатырмын. Сіздің мастер-классыңыз бен бітіргенде жіберем ойды. Алла қаласа күтем. Саламатсыз, мерекен. Саламатсыз, мен де 4 сабағын алдым мерекен. Машалла, Алла берекесін берсін сабақтарыңызға. Машинка майын қанша айда? Машинканың майын ба? 5-6 айда бір ауыстырам алып. Онда да жолдасын ұрсып жүр ауыстырды. Ауыстыр, ауыстырмайсың ба? Майын қарайып кетті. Машинканың майын ауыстыруға уақыт жоқ қой. Шын айтамын, еріншек адамын менше. Мықты еріншек адамын. Мен осы құрақ көрпемін тұрылды. Кір салмайдым ба? Прямой эфирге кіруім керек екен ғой алдынан бері. Шұлдатып отырмын прямой эфирге кіріп. Мә біраз болып қалды ғой, осын тігіп шығам ау. Уже біраз уақыт отыр, мә бір сағат болып қалды уже. Эфир де бітеді. Шен құрақ алғам теңге алмай жүр, 1000 теңгеге алдым дейді. Адамдар сізден алған мастер-класстан тіккен көрпешем. Заказға өте, заказға өте ұнағансың. Авама қойдым дейді. Қоя беріңіздер.
бірақ кей адамдар бар да кәдімгі өзі тіккен сияқты салып қояды да прямо жылым кетті соған. Мастеркасты тағы акцияға беріңізші эфирде отырғандар. Жарайды, эфирде отырғандар мастеркаст акциямен ала беріңіздер. Осы машинка бұны майламайды, бұған май құйып қояды, бұл өзі майлап тұрады ішінің барлығын. Май құятын жері болады арнайы. Бұл промышленный машинкаларда арнайы май құятын жері болады. Сол жерге өзінің арнайы майын құйып қояды. Ол майды 5-6 айда бір ауыстырып тұрады. Ішін майлап, әуре болмайсыз. Тек астын тазартып тұрсаңыз болды. Енді орыстар көрпе тіккеннен, киім тіккеннен жиналып қалады ғой тістерінің арасына. Соларды тазартып алып тұрасыз. Әйтпесе кедергі келтіреді. Солай. Мереке ханым, сіз махаббат көрпесін тігесіз бе? Махаббат көрпесін тігеміз. Көп адам андай сұрайды да, махаббат көрпесіне мастер-класс, бірақ махаббат көрпесі деген арнайы станокпен тігіледі қыздар. Стегінный станок болады арнайы үлкен. Тек біз махаббат көрпесінің бетіне оюларын жабыстырып, астарлап тігеміз де, ішіне синтифон салып, станокпен жандай стежка жасауға апарамыз. Соны көрсе ойлайды, қолмен тігеді деп бізді мастер-класс жасаңызшы деп ше. Оған мастер-класс қалай жасаймын мен? Тек сыртына жасамасам, сосын стежкамен тігетін жерлерді айтпасам енді адресін. А так басқа айта алмаймын. 1 литр болу керек пе? Жақтың майы құйғанда 1 литр болу керек пе дейді. Жақтың майын құйғанда арнайындай ортасында, астында арнайымнандай ортасында екі сызық тұрады. Соның екінші жоғардағы сызығына апарасыз. Екінші сызыққа түсет. Екінші сызықтан төмен түсіп баратса, уже май құю керек деген сөз. Сол май құю керек кезінде уже сразу жаман майын төгіп ауыстырып, новый май құйып алғаныңыз дұрыс. Өзінің сызығы болады, ол неше литр кететінін мен нақты білмеймін. Даже 0,5 кетеді ау деймін. Өзі машинканың өзімен бірге 0,5 май келеді ғой. Жарты литрі кішкентай неде май келеді өзінің машинканың. Сол майды құйсаңыз сол жетеді ғой негізі. Саламатсыз қалайсыз, оразаңыз қалып осын. Тегін жасап күшті, бірақ машинкам нашар дейді. Ала берсе күшті машинкаға жеткіңіз. Мастер-классты қалай алуға болады дейді. Мастер-класс менде видео сабақ ретінде телеграмда сақталған. Төлем жасап чек жіберсеңіз, мен сізді телеграмнан сабаққа қосамын. Сол жерден видео сабақтардан қарап үйреніп аласыз. Оны да қалай жасау керек, құрақ қалай құрақ пен құрақ бір-біріне қосылады деген сияқтылар барлығы сол жерде айтылады. Астарын замогы негізі астарлау, замок салу менің YouTube каналдарымда да бар. Мастер-класты асаба жаңдай фишкалары оюда, құрақта, сондай да құрақтарында көбісінде YouTube-да да Instagram-да да толып жоғыз. Кішкене ғана фишкалар айтылады. Солай, мастер-класта бір рет достып аласыз, ол сізде постоянно сақталып тұрады. Өзіңіз өшіріп алмасаңыз болды ол жерде ше. Өзіңіз өшіріп алсаңыз енді келесіде қайтып жіберілмейді. Ал өшіріп алмасаңыз, онда сіз постоянно өзіңіз көре аласыз қалаған уақытыңызда. Менде даже бір жыл болып кеткен сабақтарымды көріп отырған қыздар бар осы кезде. Алғаныма бір жыл болды, енді тік бастап жатырмын, аяғым ауыр болды, сол кезде дәл уақытында тіге алмадым деген қыздар бар. Ниетім осы құрақ қой дейді, машалла. Етіңіз қалбасын осы машинкамен. Жоқ, жамылу көрпе тіге алмайсыз бұнымен. Прямо эфирді көріп отырған қыздарға керемет мүмкіндік қайтадан. Мен негізі 12-де біткен акциям. Бермей атқанмын, 12-де бітті деп. Прямой эфир көріп отырған кісілерге 12-ден кейін де, в общем, прямой эфир көріп отырған кісілерге акциямен алуға мүмкіндік беремін. 1000 теңгеден қалаған мастер-класстарыңызды алып алыңыздар. Менде қазір сандықшаның мастер-классы қосылды. Онымен қоса сырға салу қобдишасы мен көрпешесінің мастер-классы бар. Соны да алсаңыздар болады. Болады қазір алуға. Осы машинкамен жамылғы көрпе тігуге болмайды, келмейді бұнымен. Стегінный станокпен тігіледі жамылғы көрпе қыздар. Синтифон салғаннан кейін мына машинка ауыр болады, ол жүрмейді. Сондықтан оны арнайы стегінный станок болады.
актерный станок деп инстаграмга жазсаң чыгат чыгар. Сол жерден сурасаңдар болот. Бизде мастерга салганда группа бар го кыздардын. Сол жерден негизи көп информация алып отурат кыздар, апайларчы. Кай жерде не бар, не жок, кай калада, мына калада кай жерде бар деп мен өзүм да сол группадан сурап отурам. Алматыга жакында көчүп келгендиктен мен көп нерсесин билмейм да. Кыздар ананы какта сатат, мынаны какта алууга болот, сөзүн сурап отурам. Бирок ал группа энди көбүнө толуп калып атыр да. Ал жерде адамдар өтө көп. Толуп калып жатыр. Үч жыл ма болду ал уже сол группа, үч жылдан асты. Эң активный группа. Мереке, сен тек тілкөзе аман жүрші, сен біздің аузымыздасың ғой дейді. Рахмет, жаным, сол. Жұматова, 66. Мен мамаммен жасты, папаммен жасты сияқты, 66 жылғы мамам, мама, папам. Мен сол, өзімді қорқам кейде, тілкөз деген нәрселерден. Қазір алан телефон жазасыз ба дейді. Қазір мен әшке телефонды қалдырайын. Көп деген сұрақтар келіп жатыр ки мен жауап беріп үлгермей жатырмын даже. Қазір міне менің осы номерде WhatsApp та осы номерде, осы номерде Каспиголд та осы номерде. В общем, мастер-класс алатын болсаңыздар, маған сразу төлем жасап, и қай мастер-класс түрін аласыз, соның суретін бірге жіберіңіз, чегіңізбен бірге. WhatsApp-тан кей адамдарға шықпай жатсам, онда дайректке жібере беріңіз, Telegram-ға жіберіңіз. Telegram-да негізі көбіне оқымаймын, қатысын. Бірақ енді дайректке жіберсеңіз, Instagram-ға прямой жазсаңыз да болады. Сразу жіберемін. Доступ беремін, сол жерден кіріп қарайсыздар. Бұл тек қана өзі прямой эфир көріп отырғандарға ғана. Я говорю.